Бәріне сәлем, қалайсыздар, сіздермен бірге 140 онлайн білім беру орталығының математикалық сауаттылық пәнінің мұғалімі Бағдат Рахат ағайларыңыз. Және бүгін біз сіздермен информатика, математика таңдау пәндері бойынша қандай мамандықтар бар және олардың алдыңғы жылғы шекті балдарын анықтайтын боламыз. Информат мамандығы негізінен 2020 және 2023 жылы оқу жылында қосылған болатын. Сол кезден бастап бұл жерде нақты 3 мамандық бар. Бірақ та осы оқу жылында физика-математика таңдау пәнінен тағы да бір 3 мамандық осы информатика-математика таңдау пәніне ауысты. Осылардың бәрі мен сіздерді таныстыратын боламын. Мемлекеттік ең бірінші информатика мұғалімдерін даярлау мамандығы. Бұл жерде жалпы грант саны 770. Грант саны бөлінген, алдыңғы жылғы шекті бал 78 бал. Және ауылдық квотамен бұл мамандыққа 75 балмен түсе аласыз. Және бұл Қазақстанның 30 университетінде оқытылады. Келесі, ақпараттық қауіпсіздік. Бұл жерде бізде грант саны 2940 грант бөлінген, және шекті бал 62 балмен бұл мамандыққа грантқа түсуге болады. Ауылдық квота жоқ, бірақ та Қазақстанның 12 жоғарғы оқу орнында оқытылады. Келесі, ақпараттық технологиялар мамандығы. Бұл жерге бөлінген гранттар саны 4399 грант. Және алдыңғы жылғы шекті бал 96 балмен түссеңіздер болады. Және де бұл жердегі ауылдық квотамен 53 балмен де түсе аласыздар. Бұл Қазақстанның жалпы 76 жоғарғы оқу орнында оқытылады. Келесі, осы 2024 жылы физика-математика таңдау пәнінен көшіп, яғни информатика-математика пәніне көшіп келген мамандықтар. Бұл жерде коммуникациялар және коммуникациялық технологиялар мамандығы. Бұл жерде жалпы грант саны 1100 грант бар, және алдыңғы жылғы шекті бал 68. Бірақ ол ескеру керек, алдыңғы жылы физика-математика таңдаған балдардың шекті балы. Және ол жердегі ауылдық квотамен 56 балмен түссеңіздер болады. Және бұл мамандық Қазақстанның 23 жоғарғы оқу орнында оқытылады. Келесі, электротехникасы және автоматтандыру. Бұл бізде жалпы грант саны 1020 екен, және алдыңғы жылғы шекті бал 61 бал. Ауылдық квота өкінішке орай жоқ, бірақ Қазақстанның 35 жоғарғы оқу орнында оқытылады. Келесі бізде математика және статистика мамандығы. Бұл жерде жалпы гранттың саны 884, және алдыңғы жылғы шекті бал 96 бал. Ауылдық квота жоқ, бірақ Қазақстанның 18 жоғары оқу орнында оқытылады. Ендеше балар, информат комбинациясы бойынша барлық мамандықтармен таныстырып шықтық. Арнаға тіркеліңіздер, лайк басыңыздар. Келесі қандай мамандық болсын, комментарияға жазып кетсеңіздер болады. Барлықтарыңызға сау!